Елестетіп көрші, сен қыс бойы үйіңнен бір қадам да шықпайсың. Себебі дүкен, пошта, емхана, тіпті мектепте бәрі сенің үйіңнің ішінде. Бұл ертек емес, бұл Аляскадағы Уиттер қаласы. Шынымен де, мұндағы 300-ге жуық адамның 90%-і 14 қабатты Baggage Towers деген жалғыз үйде тұрады. Себебі бұл қалаға ұқсас ғимараттың ішінде полиция, емхана, дүкен, тіпті кішкентай шіркеу де бар. Сен таңертеңгілік кофеңді ішіп, лифтпен ақ жұмысыңа немесе дүкенге түсе аласың. Ең қызығы мектеп, ол бөлек ғимаратта, бірақ оған бару үшін далаға шығудың қажеті жоқ. Үй мен мектепті жерасты туннелі байланыстырып тұр. Себебі Алясканың аязында далада ұзақ жүру мүмкін емес. Бұл үй 50-ші жылдары әскерилер үшін салынған, ал аты 1972 жылы ұшағымен бірге жоғалып кеткен конгрессмен Ник Бегичтің құрметіне қойылған. Бегич туралы деректер әлі күнге дейін беймәлім, ал қалған 10% тұрғын жақын маңайдағы 3 қабатты үйде тұрады. Сен осындай жерде өмір сүре алар ма едің? Пікірге жазып кет.